Құрметті достар, міне біз Түркияда мынау arkadaş Jalil. Celal, Celal. Jalal. Jalal. Мынау қайненесі Жалалдың, анау Жалалдың әйелі. Ол мынау Жалалдың баласы, оғлы. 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 Бір қызы бар. Ол бұл Жалалдың баласы, бұл 8-ші сыныпта оқиды мектепте. Қызы бар, ол қызы nerede қызын? Nereye Okul. Ha. Мектеп. Мектеп, мектеп. Мектеп, мектеп, мектеп. Бізде мектеп. Мектеп, школа. Школа, орысша школа, бізде мектеп. Ол қызы қазір мектепте. Біз кеше осы Жәлел бізге кешке келді. Сонда отырып, қызым Москвадан келгеніне мен Жәлелменен таныстырдым қызымды. Кеше, қызымды так. Енді Жәлел қызым екеуміз, Лаура қызымыз екеумізді үйіне қонаққа шақырып жатыр. Міне, ас болсын. Құрметті достар, Түркияға келіңдер. Түркияның халқы кең, güzel, кең, жүректері кең. Міне, біздерді шақырып отыр, қонақ қылып, барларын беріп жатыр. Енді бұл адамдардың барлығы бір емес қой. Бұл жерде мен көп достармен таныстым. Достарды бұларда, түріктерде arkadaş дейді. Arkadaşlarım көп менде уже. Бәрі қонаққа шақырып жатыр. Қызым келген екен, жаққа келіп жатыр. Ас болсын. Алға, Қазақстан. Алға, Түркия.